Бүгін Корея халық демократиялық республикасы мен Оңтүстік Корея делегациялары арасындағы ресми келіссөздер өтеді. Екі ел министрлері шекара маңындағы Пхангунджмон елді мекенде бас қосады. Кездесуде Пхенчхандағы олимпиада ойындары және қос мемлекет арасындағы қарым-қатынасты жақсартуға қатысты өзекті мәселелер талқыланбақ. Бұған дейін Солтүстік Корея көшбасшысы Ким Чен Ын спортшылардың Пхенчхандағы қысқы ойындарға қатысуы мүмкін екенін айтқан еді.